Енді елдегі эпид ахуалға ауыссақ, Алматыда бір тәулікте коронавирус жұқтыру көрсеткіші 6 есе төмендеді. Бұл туралы қаланың бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекші мәлімдеді. Нәтиже ашық жобасының көмегімен анықталған, мәселен, мамыр айының басында тәулігіне 700-ге жуық қала тұрғыны індеттің ілмегіне ілінсе, қазір бұл 140 адамға дейін төмендеді. Ал мегаполис бойынша 315 мың адам ковидқа қарсы вакцина салдырды. Бұл шаһар тұрғындарының 16%. Десе де сары аймақта тұрған қалада эпид жағдай әлі де күрделі. Бекшин шаһар тұрғындарын вакциналауға шақырды. Өйткені бұл процесс ұжымдық иммунитет қалыптастыру үшін аса маңызды болмақ. Вакцинация – это единственный путь. Қалыпты өмірімізге оралудың жалғыз жолы вакцина салдыру. Қала бойынша қоғамдық иммунитеттің қалыптасуы 21%-дан асты. Осының әсерінен мегаполисте вирустың таралуы төмендеді.